Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Кеше, яғни 22-ші қыркүйек күні, өңірімізге кеңнен танымал Ұлы Отан соғысының ардагері Сафин Хамза Абдрахманұлының 90 жасқа толу мерейтойы қаламыздағы Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияда әдемі кешпен аталып өтілді. Мерейтой иесін құттықтауға келген мемлекеттік қызметшілер мен түрлі үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері майдангерге алғысқа толы жылы тілектерін жолдап, Хамза Сафин ардагерімізге арналған мерекелік кешті тамашалады. Әрмен қарай Ақбота Болатқызы жалғасын. Бар әлемді дүр сілкіндірген Ұлы Отан соғысының отты жылдарында жанқиярлық пен ерліктің ерен үлгісін көрсеткен майдангер Хамза Сафин Абдрахманұлы өзін кейінгі ұрпаққа сыйлаған бейбіт өмір аясында 90 жасқа толып отыр. Ардагердің мерейтойына тілек айтуға келген ел азаматтарының қарасы ұшан теңіз. 90 жас деген ол айтуға мүмкін оңай шығар, бірақ тереңірек қарасаңыз 90 жастың арқасында бір ғасыр өмір тұр, бір ғасырлық еңбек тұр. Бір ғасырдың ішінде талай заман өзгерді, талай қиындықтар, одан кейін талай қуаныштар, талай жетістіктер өтті. Соның куәгері болып бәріміз отырмыз, біз өте қуаныштымыз. Хамза Абдрахманұлы, біріншіден маған берген тапсырманы орындауға рұқсат етіңіздер. Енді осыдан шыққаннан кейін біз облыс әкімінің қабылдауына барамыз. Облыс басшысы өзі құттықтайды. Сондықтан мынау бүгінгі жасалып жатқан бұл тойдың басы деп есептеңіздер. Хамза Сафин ұрыс алаңына кәмелет жасқа толмай аттанды. Жорық жолын оңтүстік батыс майданынан бастаған ол Прибалтика, Польша жерін азат етуге қатысқан. Сонымен қатар Германия жеріндегі сұрапыл шайқастарды да бастан өткерді. Бір қызығы ардагер Хамза сұм соғыс майданында бірнеше рет ауыр жарақат алса да жау жеңілмей елге оралмапты. Бүгінде ардагер Отан соғысы Қызыл жұлдыз ордендерімен бірге құрмет парасат ордендерінің иегері. Поздравляю сегодня Хамзу Абдрахмановича. Біздер Хамза Абдрахманұлын мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз. Біздер, яғни аймағымыздың ауған жауынгерлері Ұлы Отан соғысының ардагері Хамза Сафиннің ел мақтаған ерлігіне әлі де тәнтіміз. Өскелең ұрпақта осындай ардагерімен мақтанады. Ұлы Отан соғысының ардагері Хамза Сафиннің 90 жас мерейтойына арналған әдемі кеш соны жылы лебіздер қатарымен әдемі әндермен жалғасын тапты. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабрев, ТДК ақ телеарнасы. Кеше облыс әкімдігінде өңір басшысы Нұрлан Ноғаев Ұлы Отан соғысының ардагері, сондай-ақ еңбек ардагері Хамза Сафин Абдрахманұлын қабылдап, айтулы 90 жас мерейтойымен құттықтады. Кездесуде майдангердің отан үшін тапжылмай көрсеткен ерліктері әңгіме аясында шертілді. Айта кетсек, Хамза Сафин Ұлы Отан соғысының 30 жылдарында Германия жеріндегі сұрапыл шайқастарды да бастан кешіріп, Прибалтика, Польша жерін азат етуге қатысты. Жерлес майдангер бүгінде Қызыл жұлдыз, Отан соғысы ордендерімен бірге құрмет парасат ордендерінің иегері. Қазір әкімнің облыс әкімінің қабылдауында болып, Нұрлан Асқарұлы маған қысқаша қазіргі облыстың жағдайын айтып, соның көбінде жаңағы менің әрі баяғы замандастарымның істеген жұмыстарына ризашылығын айтып, мен оған өте қуаныштымын және өте мақтанышымын. Қазір біздің еліміз, біздің қаламыз, біздің осы халқымыз осында үлкен дәрежеге келген, оның ішінде осы біздің облыс, қала әкімшілік құрылысшыларымыз, менің әріптестерім бәрінің де. Ағымдағы жылы жерлер жалында ақын Жұбан Молдағалиевтің туғанына 95 жыл толды. Осы атаулы күнге орай кеше шаһарымыздағы Қадыр Мырза Әлі атындағы мәдениет және өнер орталығында мәңгілік ел идеясы және мен қазақпын поэмасындағы астарлы ақиқат тақырыбында дөңгелек үстел болып өтті. Шараға өңірімізге танымал өлкетанушылар мен әдебиетшілер және түрлі оқу орындарының студенттері қатысып, поэманың көркемдік ерекшелігі мен көпшілік әлі ескермей жүрген тұстарын талқылады. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатсын.
Сонау, кеңес үкіметінің тісі түскен емес, керісінше күші үстем тұсында шаванизмнің қант шеңгелінен де қысылмай, тура осылай жырлаған жалындақын Жұбан Молдағалиевтің биылғы жыл туғанына 95 жыл толып отыр. Қандай қызметте жүрсе де, кімнен қағажу көрсе де, әменді ел мүддесіне сергек қараған ақынның 95 жылдық мерейтойын тойлауды елі аймағы қандай деңгейде қолға алып жатыр бүгін. Кеше астанаға барған уақытта менің жазушылар одағының төрағасы Нұрланмен кездестім. Айттым, бір көмек жеңгейсізді Құдайдай көреді. Мына 95 жасын ағаның жазушылар одағының деңгейінде бір жақсы шаралар белгілеп өткізсеңіз қайтеді деп. Ол кісі маған тікелей жауап бере алмады. Отырыс тақырыбы мәңгілік ел идеясымен «Мен қазақпын» поэмасы. Аймағымызға белгілі шұбантанушы ақын ұстаз Үзілдік Елубайқызы бұл екі ұғым боямасыз бейне. Ақын поэмасына зейінмен үңілгенде бүгінгі күндегі мәңгілік ел идеясындағы жоспарлар «Мен қазақпын» поэмасында астарлап бейнелі көрінеді дейді. Мәңгілік ел идеясымен ұштасатын көптеген қазіргі елбасымыздың қойып отырған талаптарын әрбір өзі 10 тараудан тұрады. Сол 10 тараудың әсіресе 7-ші, 8-ші, 10-ші тарауынан тауып алуға болады. Мысалы, қазір кәсіпкерлікті дамыту қойылып отырған. Қазақстанда жасалған деген тауарларды шетке шығаруды қойып отыр ғой. Мысалы, осы 7-ші, 8-ші тарауда айдан анық егер іздеп табатын кісі болса қойылып отырған. Ақыны мен ғалымы, әдебиетшілер мен өлкетанушылары, ұстаздары бар. Жиылған жұртшылық поэманың көркемдік ерекшелігімен көпшілік әлі ескермей жүрген тұстарына тоқталып, бір ауыздан соңғы сөздерін поэманы кеңінен насихаттау керек деп сабақтады. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашов, Рустам Жұмашев, Тедік Ағыргек, телеарнасы. Егер мемлекеттік қызметкер болғыңыз келсе, мемлекеттік қызметшіге міндеттелген заңдар мен жарғыларды, ережелерді жетік білсеңіз, мүмкіндігіңіз мол. Себебі қазір өңірімізде мемлекеттік қызметкерлерге арналған 308 орын бос тұр. Бұл туралы кеше аймағымыздағы маңдайалды жоғарғы оқу орындарының бірінде өткен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті жанындағы қоғамдық кеңестің кезекті отырысында сөз болды. Және басқосуда бүгінгі мемлекеттік қызметкерлердің мәртебесі мен жоғарғы орындарға заңды көтерілудің сатысы да қозғалды. Тақырыпты толығырақ тілші материалынан тыңдасақ. Мемлекеттік қызметкерлерге жүктелер міндеттер қатары артып қатаңдатылғанмен мемлекеттік орынға отыруға ынталылар белсене ұмтылуда. Сарапшылар оқу орын студенттері арасында болашақта мемлекеттік қызметке барасың ба деп сауалнама жүргізгенде мемлекеттік қызметкер болсам дегендер саны жылдан жылға артпаса еш бәсеңдемеген. Институт бітіргеннен кейін қай салада жұмыс істейміз деген соны білетін. Біріншіден 69% мемлекеттік қызмет саласында істейміз деген. Ол енді әрине бізге де қуанышты мақсат, өйткені біздер қарап отсақ, конкурс жарылған кезінде көп қатысам дейді азаматтар тілек білдірмейді. Өйткені қарап отсақ, бәрі мына тестке келіп тіреледі де, жаңағы бір орынға көп болса екі адам ғана қатысады. Ол өте аз көрсеткіш деп есептейміз. Соған байланысты осы жаңағы сауалнаманың арқасында сондай қызығушылық білдіреді. Ол бір. Екіншіден, біз сұрадық, ауыл шаруашылығы саласында ма, жаңағы кәсіпкерлік саласында ма, тағы да басқа жаңа не дегенде, сонда ең азы әрине ауыл шаруашылығы саласында істейтін тілек білдірушілер екен. Сосын көбісі қалада қалғысы келеді екен. Еңбек жолын елді мекендерден бастаған, алғашында қарапайым жас маман, артынша бас маман, тағы бір екі жыл отырса бөлім жетекшісі, содан басшылық қызметтерге көтерілсе, жоғарғы орынға осылай тәжірибемен отырғаны кім-кімге де, тіпті әкімге де орынды. Осына отырыста мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандары Бөкейорда ауылдық округінің әкімін студенттерге үлгі қылды. 2010-нан осы кезге дейін Бүке ордасы ауданы Орда ауылдық округінің әкімі болып қызмет жасап отыр. 2013 жылы қайтадан реформа мемлекет қызметте реформа болды. Соған байланысты сайлау болып депутаттар өздерінің дауыстарын беріп қайтадан осы округтің әкіміне тағайындап қойды. Қазіргі уақытта 107 мың жалақы аламыз. Жетекші мамандарымыз 45 мың, стаж жоқтар, жаңағы еңбек өтілдері жоқтар 45 мың жалақы алады. Жетекші мамандарымыз, бас мамандарымыз бар. Олар еңбек өтіліне байланысты көп қаржыларын алады.
қызмет өз алдына жасаған жұмысына сай товар табысында маңызды. Сауалнама нәтижесінде студенттердің 48% алғашқы табысым 80 мен 150 мың арасында болса десе, 22% 150 мыңның үстінде болғанын көксейді. Бұл да болса, бүгінгі жастардың қызмет бастамай-ақ жұмысының жайлы ал-ала райлығының бай болғанын ойлайтынын көрсетеді. Жандос Хамза, Нұрлан Қонашов, Рустам Жұмашев, Тілгағырғек, телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көрскенше.